Немсің екінші ірі әуе компаниясы Air Berlin банкротқа ұшырады, өйткені әуе тасымалдаушы соңғы 5 жыл бойы шығынға батып келген екен. Осы ретте Біріккен Араб Әмірліктерінен акционерлер қолдау көрсеткен. Алайда басшылық мұның бәрі жеткіліксіз болғанын айтады. Енді Air Berlin ауыспалы кезеңге өтеді. Ол 3 айға созылуы тиіс. Бұл уақыт ішінде 7000-нан астам қызметкер жұмыс орындарын сақтап қалады. Компанияның ауыспалы кезеңге өтуі үшін Германия үкіметі 150 миллион евро бөлген. Кейдем Спелігі оны әуе тасымалдаушының активтерін сату арқылы кері қайтарып алуға ниетті. Air Berlin басшылығының айтуынша, сатып алынған билеттер күшін жоймайды. Рейстер бұрынғы кестеге сай ұшатын болады. Бұл компанияның барлық бөлімшелеріне қатысты. Сондай-ақ тағы бір маңызды ақпарат. Жолаушылар жаңа билеттерде сатып алуына болады.